Ал мінеки, көзді ашып жұмғанша Аграға кеп алдым. Аграның көшелері. Ешқандай айырмашылығы жоқ, Бангалор болсын, Гоа болсын, жаңағы Дели болсын, Мумбай болсын, Жайпур болсын, барлығы бір қалалар сияқты. Бір жерде жүрген сияқтымын. Ешқандай айырмашылығы ештеңке жоқ. Мінеки, ат арба келе жатыр. Аграның көшелерінде ат арба. Арбуз, банан, санан, манго, қауын. Не керек барлығы бар. Күн қайнап тұр, 37 градус Аграда. Бүткіл Үндістанда күн қайнап жатыр. Не только Агра, Дели болсын, Мумбай болсын, Бангалор, барлық жерде күн ыстық. Біз енді қазір Лукас екеуміз KFC-ге бара жатырмыз. Өйткені мынандай ресторандардан тамақ ішуге мен қорқамын. Отравление болып қалуға, Құдай сақтасын. Осы енді. Аграның көшелері. Agra, it's hot, brother? Very hot. Өте ыстық дейді Агра. Көрдіңдер ма? Лукастың өзі айтып жатыр ыстық екен. Енді таңертеңнен бастап ештеңке жеген жоқпыз. Сағат 6:30-да тұрдым ұйқыдан. Сонымен жуынып, шайынып, жетіде хостелдан шықтық, Жайпурдан. Сонымен вокзалға барып, пойызға отырып, Аграға келдік. Жаңа ғана хостелге орналастық. Ештеңке жеген жоқпыз. Су мен бір печенье ғана жедік, болды. Сол үшін бір тамақ ішіп алу керек болып тұр дәл қазір. Қарны ашып кетті, басы ауырып жатыр. Мынау анандай стрит көше екен. Стрит тамақтар жасап жатыр мына жерде. Көшенің тағамдары. This is samosa? Samosa. Осы тамақтарды жеуге қорқам ғой мен деген. Самоса дейтін самса ғой біздегі. Просто бұлардың пісіргендерін қалай жасаватқандарын көрсеңдер, просто в шоковый состояние боласыңдар. Шок. Өте бір андай жаман жерге, осы жерге отырып аласың. Аяғы мен езема оны, қолы мен езема, түсінбейсің. Кір қолмен жасай керек. Осы мынау қыздар мопедке отырып алыпты. Аграның көшелері. Қазір барып, ол KFC-де негіз дені дұрыс тамақ жоқ. Сол баяғы бургер, сок, тауықтың аяқтары болды, басқа ештеңе жоқ. Осы енді Агра. Бұйырса Катмандуға менің билетім бар негізі. Бүгін 9 наурыз, 14 наурыз менде Делидан Катмандуға билет бар. Бірақ ол Катмандуға барсам ба, бармасам ба деп ойланып тұрмын. Мынау Дубайда, Абу-Дабиде, Ближний Востокта жаңағы соғыстар қақтап кетті ғой, ракета, аэропорттар жабылып жатыр. Оның өзіне күн ысып жатыр.
күн қатты ыстық қазір дейтін саяхаттауға желание жоқ даже. Мына жақтан жүреді екенбіз. Сол күн ыстық. Білмеймін, Үндістанға келіп жаңағы саяхаттауға вообще желаниям қайтып кетті. Енді әрине 37 градус ыстық, 40-қа дейін барып жатыр. Бұл дейтін оңай емес. Қазірдің өзінде әрең жүрмін. Аграға келдім мен мысалы, ойбай өйтіп бір анаяққа барып, мынаяққа барып, саяхаттауға вообще желание жоқ. Просто Тадж-Махалды көрсем болды деп ойлап жатырмын. Лукас бауырымызбен. Сол енді. Сонымен білмеймін, 50-50 немесе барамын Катмандуға, немесе билетті отмена жасаймын да, возврат. 80% ақшан қайтарып беру керек. Бір 35 мың алдым билетті. Бір 28 мың ба, 25 мың теңгедей қайтарып беру керек. Сосын Делидан немесе Мумбайдан Алматыға ұшып кетемін деп ойлап отырмын. Білмеймін бірақ. Бәлкім Катмандуға барамын да, Катмандудан қайтып Делиға келемін. Сөйтіп Делидан Алматыға ұшатын боламын. Көрерміз енді. Артымнан осындай бала жүр. Ақша сұрап. Маған тиын бер деп қояды. Қаяқтың тиыны өзім әрең жүргенде. Бұл жерде екінің бірі ақша сұрайды. Қайсы біріне ақша бере бересің? Осы енді достар. KFC-ге барып алсақ болғаны. Мінекей. Мына жердің енді сасып жатқанын сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Oh, Agra is the best. Yeah. Осы достар. Ойласаңдаршы, қазір келе жатып мына суға түсіп кетсем, не болатынын даже представлять страшно. Осы енді. Мопедтер жүре береді арлы-берлі, қорқынышты, опасно. Бұл Аграның көшелері. Тадж-Махалдың көшелері десем де болады. Агра демей қойықшы, Тадж-Махал дейікші. Барлығы Тадж-Махалды көру үшін келеді ғой. Аграға. Дүкендер көп. Шағын дүкендер, ол дүкеннің ішінде ештеңке жоқ, просто насвайма бірдеңке сатады. Мына тамақ пісіріп жатыр. Мына жақта адам ұйықтап жатыр. Мынау магазин. Мынау аптека сияқты. Мына жерде киім жуатын сияқты. Киім тігеді. Міне мына жақта да киім тігеді екен. Көкөністер. Мына жақта біреу ұйықтап жатыр вообще. Мына жақта да ұйықтап жатыр. Мына жер аксессуар телефоны. Мына жақ шағын дүкен. Мына жақ тоже бір дүкен сияқты. Мына жақта тамақ пісіріп жатыр.
Street food. Мал дүкен. Мына жақта не болып жатыр? Жолды жауып тастапты ғой. Сыйырлар. Oh, no. That side. Міне мынандай жолдармен жүріп қой. Мына жақ сасып жатыр. Бля. Кешірім сұрайын боқтағаным үшін, бірақ мына есті айтып жеткізу мүмкін емес. Міне. Мына жақта екен жол дейтін. Мынау частная территория сияқты. Bro, take selfie with this guy. No. Take. Not with me, take with this guy. Не үшін сұрап жатсың онда? क्या नंबर ले फोटो दियो Бұл уже андай жилой көшелер местный. You happy? Yeah. No, you don't happy. No. Very hot. Why? Very hot. Yeah. Короче, Макдональдсқа келдім. Осындай кішкентай ғана мен алақанымдай болатын бургермен мынандай бәліш, картофель и сушняққа заказ бердім. 160 рупия болды. Лукас та осындай тапсырысқа заказ берді. Лукастікі қазір келеді, я. Осы достар, енді бүгін Аграда ештеңке істеген жоқпын, ешқайыққа барған жоқпын. Жана келдім ғой. Сол келгеннен бері KFC-ға ғана бардым. Сонымен KFC-дан шығып, хостелге бардым да, хостелде жатып демалдым. Бір 4 сағатта жатып ұйықтадым ғой хостелда. Қазір енді бізде Үндістанда сағат кешкі 7:50 болды. Бүгін 9 наурыз. Сонымен тамақ ішіп қайтайық деп шештік. 8 болды деші, кешкі 8. Қазір енді қайттан хостелге барып 1-2 сағат телефон шұқылап, одан кейін ұйықтау керек. Өйткені ертең сағат таңғы шамамен 5-терде, 5:20-ларда тұру керек. Өйткені біз жаңағы Тадж-Махалға сағат 6-да барамыз деп пландастырып отырмыз да, таңғы 6-да. Таңғы 6-да сол жерде входта боламыз деп тұр. Неге? Өйткені 10-нан кейін, 11-ден кейін күн қатты ысып кетеді мына жерде. Жаңа айттым ғой, 37 градус, 38, 36 деген сияқты. Тем более туристар да аз болады таңертең. И в общем, андай не давка болмайды да. Кептеліс дей ма не дейді. Сол үшін енді ертерек барайын деп жатыр. Және одан бөлек сонымен 3 сағаттай араласақ, Тадж-Махалдың ішінде ары-бері жүріп 7-8-9-ға дейін. 9-дан кейін бір 20 минуттың ішінде, жарты сағаттың ішінде хостелға келіп, душқа түсіп, чемодандарды, сумкаларды дайындап, бәрін реттестіріп, Делиға жолға шығып кетеміз. Билет алып қойдық пойызға. Пойызға билет 600 рупия болды Делиға. Аградан Делиға. Лукастың айтуы бойынша, this is ticket Agra to Delhi and sleeper bus, yeah? No? No is sleeper bus. It's 3A, class 3A. 3A, not sleeper bus. No is sleeper bus. Короче, жататын орын емес екен, отырып барамыз. Бола берсін енді.
hours, one hours in Delhi, yeah? 2-3 hours. 3-4 hours. Yeah. 3-4 сағат, иә, примерно 3-4 сағатта Делида болады екенбіз. Болады, нормально 3-4 сағат отырып шыдайсың ғой. Жаңа да біз мысалға қаяқтан келдік, Жайпурдан Аграға келген кезде тоже отырып келдік. 4 сағат 40 минуттай, 4,5 сағат деші. Осы. Болады шыдауға. Делида сонымен бір ертең 10-ы, 11-і, 12-сі, 13-і, 14-і. 4 күн, 4 түн түнеймін Делида. Сосын менде билет Катмандуға. Бірақ білмей тұрмын, барсам ба екен, бармасам ба екен. Билетті отмена жасасам, маған 80% возврат жасап береді. Жаңағы kiwi.com ба, trip.com дейтін компания. Ну, ондай посредниктер. Сонымен ойлап отырмын. Егер бармайтын болсам, ондай болса, мен Делидан немесе желательно Делидан Алматыға билет аламын. Алматыға, Шымкент, Астана без разницы. Қызылорда болсын. Қызылордаға бармайтын шығар енді, Бішкекке, Ташкентке ала берем. Сол. Ал егер Катмандуға баратын болсам, придется Катмандуға барып, 5-6 күндей сол жерде болып, қайттан Делиға ұшып келіп, сосын Делидан Алматыға ұшуға тура келеді. Көреміз, желанияға байланысты күн қатысып кетті, достар. Осы. Мынау Макдональдс. Ал барлықтарыңа сәлем. Мінекей Тадж-Махалға келдік. Кірдік ішіне. Қазір мынау ворота дейді ғой. Осы воротаға көрініс ашылып тұр. Why those 20,000 workers who built the Taj Mahal? Қазір ар жағынан кіретін болсақ, вообще әдемі болады. Таңғы сағат 6:30 болды. Осындай көрініс мінекей Тадж-Махалға. Өте әдемі екен. Туристар қаптап келе жатыр. Билет туристарға қымбат екен, 1300 рупия. 1300 рупия деген біраз ақша ғой. Короче, 1100 рупия. 1100 рупияға тек сыртта ғана жүресің. Тағы да 200 рупия қосып беріп едік, ол үшін ішіне кірсең болады екен да. Жалпы 1300 рупияға. Сол достар, мінекей, осындай көрініс ашылып тұр. Осындай әдемі. Мына жақта мынандай көрініс. Қазір ана жерден анаяқ арка тұр ғой, сол аркадан кіру керек. Кіретін жер сол жер. Туристар өте көп келе жатыр. Қазір ішіне кіріп көретін боламыз. Міне осындай көрініс ашылып тұр. Тадж-Махалға. Қаптаған туристар. Бұл 20 жыл салынған мешіт қой. Тадж-Махал дейтін. Мына жақтан бір су берейін. Так, мен, короче, ар жақтан келдім. Бұлай айналып. Мынау, короче, ворота. Осы жерге кіретін. Гейт дейма не дейді? Және мынандай көрініс. Бұл енді алды жақтан емес. Шет жағынан ашылып тұр Тадж-Махалға. Бірақ әдемі екен не дегенмен. Ар жақ главный вход. Сол жерден жаңағы сумен әдемі көрінеді барлығы. Кинодан көретін едім осы Тадж-Махалды. Жаңағы тик-токтан адамдар келіп жүреді ғой.
неше түрлі адамдардан қазір өзім келіп тұрмын да осы жерге. Сәл таңғалып тұрғаным бар енді. Бұл қалай болды деп. Осындай енді достар. Мына жақтан мынандай көрініс ашылады екен суға. Көл ма бірдеңке? Осындай әдемі де керемет көрініс. Енді Тадж Махалды жаңағы 20 жыл салды дейді ғой, сүйгеніне. Соны ғана білем, басқа ештеңке білмеймін Тадж Махал туралы. Өте әдемі жер екен. Үндістанға келіп жатсаңыздар, міндетті түрде Аграға келіңіздер. Аграда осындай керемет бар, Тадж Махал дейтін. Ішіне кіріп шықтым жаңа ғана. Видеоға, фотоға түсіруге болмайды екен ішінде. Өкінішке орай. Осылай енді достар. Лукас пен Тадж Махалға кірдік. You like it, Tadж Mahal? Yes. Very good, very good. Maybe interview in Portugal. Em português? Yeah. Assim, sim, Taj Mahal é bom lugar, é lugar incrível, vale a pena visitar. Yeah, good. Yeah. Мінекей, Лукас бауырымыз айтып жатыр. Тадж Махалда керемет болды, барлығы жақсы, әдемі деп. Келісемін, өте керемет болды. Біраз сөз айтқанда. Осындай әдемі көрініс ашылып тұр. Вообще, в общем, қарасаң көзің тоймайды ғой, одним словом. Осындай әдемі аркадан кіресіздер, және осындай керемет көрініс ашылады. Бұл Тадж Махал, достар. Ал енді видео ұнаған болса, комментария жазып, лайк басып кетіңіздер. Алдағы уақытта басқа видеолар шығады. Мінекей. Бұл Агра қаласындағы Тадж Махал, Үндістан. Енді бір андай, қалай айтсам болады, фотоаппарат алу керек екен. Менің iPhone 12 Pro Max өте ескірген, аккумуляторда жаңағы азайған, камераға суретке дұрыстап түсірмейді. Бір фотоаппарат алу керек екен бәрібір. Brother, how much it's normal photoapparat? Normal? Yeah. Maybe $2,000? No. It's maybe $10. No. I just pay one. Not here. No gear? I have one photoapparat. How much? $100, $200. Мен ағылшыншам енді жетпейді. Лукастың ағылшыншасы да жаман. Английский. Бір-біріміз түсінбей жүрміз. Осы енді. Ой. Не деген әдемі. Агра. Тадж Махалға келем деп 3 ұйықтасам да түсіме кірмепті. Hey, excuse me. How much one photo? 70 rupees. Print and digital both. How many photo? But no, you are the two member, 5. 5? Yes, 5 for you, 5 for you. 10 photos, 700 rupees. Print and digital both. 700 for 2 person? Yes, 2 person. Okay, go. Қазір мына ағамыз бізді суретке түсіреді. Go. Мына ағамыз бізді суретке түсіреді қазір.
Fast, fast. You send me my mobile. Mobile. Send the mobile. Go. Go. Already good. Yeah. Oh my god. Send your phone. hand to hand. iPhone. Oh, no problem. Sunglass use. Yeah, good photo. Hello. See, like this. Ready? Hello, hand fold. One hand up. Look the camera. Mine. Both hand up. Dәл өзімнің көзінше фотограф тауып алдық. Sit down, please. Мен таппасам Лукас фотоға түсе алмайтын еді. Okay, come. Go. This is video mine. Anna, hello. A video? Yeah. Sir, file already waiting. See like this. Hand fold. Two hand up. One leg up. Yes. Hand up. Sit down. Two hand like this. One photo together. This is my last point, okay? After you visit Taj Mahal. Come the corner side. Corner to corner. This? Corner to corner. Okay. And look the Taj. No, face Taj Mahal side. Face Taj Mahal side. I don't understand. No, look the Taj next one. Okay. Yeah. Okay, finish. Әне фотоға осылай түсіреді қараңыздар. 2-3 minutes wait. He is killing the photo. Okay. Yes. Короче, асықтырып бүйтіп фотоға түсіріп тастады. Тік түсінбедім не деп жатқанын. Осындай фотолар шықты достар. 1 minute together. Corner to corner. Amma, face sir side. Look my camera. Give the hand. See, it is lifetime memory. Hold the hand. Wait. Both hand up. Okay. One leg up. Good. Yeah, good. तुम्हें तो पीछे से जाना चाहिए यार. Осындай фотографтар. Айту бойынша 70 рупия. Енді білмеймін енді. Екеумізге 70 рупия деді 35-35-тен. Менің ойымша. Бірақ қазір енді жоқ, анау 70 береді, мынау 70 береді деп айту мүмкін, бірақ оның өзі де арзан. Примерно бір 400 теңгедей болады 70 рупияң. Осы енді достар. Қазір фотомызды алайық, көреміз. Енді ең болмаса камерасы жақсы ғой бұның, фотоаппарат не дегенмен. Мына мен түсіріп жатқан GoPro бұл фотоға арналмаған, бұл видеоға арналған да. Осындай. Ал сәлем достар барлықтарыңа. Бүгін мен Тадж Махалға келдім. Агра қаласындағы қазір короче осы Тадж Махалды көріп жатыр. Барлығы керемет болып жатыр. Комментария жазып, лайк басып кеттіңіздер. Мені YouTube каналыма тіркеліңіздер. Алдағы уақытта Аграны және де осы Үндістанның басқа қалаларын көрсететін боламын. Варанасиге барамын, Делиге барамын. Алдағы уақытта Непал, Катмандуға баратын боламын. Лайк басып, комментария жазып кеттіңіздер. Рахмет. Дәл қазір алдыда тұрған бұл Тадж Махал. Агра. Осындай достар. Өз көзіммен көрем деп ойламаппын мүлдем. No. Өте әдемі. Көкеміз күтіп тұр екен ғой бізді. You like? What? Taj Mahal? Yes. No. Eu gostei. You face hungry. You don't like? Não, eu gostei. I am hungry. Estou com fome. Менің қарным ашып тұр дейді. Білмеймін, түсінбедім.
Қараңдар, ой, не деген керемет мына. Мына жерде туристтар. Мына жақта да туристтар отырған, қаптаған туристтар. Қай жаққа апарып жатыр мені? Oh, go, give me back. Oh, good. Мына жақта сөйлей алды. Лукасты фотоға түсіріп жатыр. वीडियो वाला पोस्ट कराओ इस तरफ करो हां वो तो और इधर और हां ये हेलो थोड़ा उधर को हां Көкеміз деген Абдушы бір жаман фотограф екен ей. Lucas, go! It's my bag. In video. Okay. सर थोड़ा सा आप लीजिए बस हल्का सा थोड़ा इधर हो जाओ ठीक है हेलो लुक द कैमरा मोस्ट एंड रेलिंग लुक एट द ताजमहल एक दूसरे को देखो ओके फिनिश so 10 photo okay I transfer your phone Okay. transfer your phone give me phone iPhone 10 photo but number 22 2 photo is free Okay. 20 number 1000 rupees cost 1400 1400. okay come I have the device which phone 16 Тұра тұр. Я тебя не понял что-то. Что-то мынау алдап кетті бізді. Қазір мен тексерем. Ты говорил 70 рупия. Ты говорил 70 рупия. कंप्यूटर को Жатыр ғой мынау деген, кетіп бара жатыр. Қазір көреміз. 1200 expensive, eh? 200. For one? 1200 expensive, eh? For two people? Yeah. No. No? This speak 70 rupiah. 7? Yeah. More. Brother, you speak in 70 rupiah. number 25 3 photo more actually free 25 but only pay 20 number one photo one together 25 number but 5 photos free brother see like this Әнекей. like this right, thanks good come color glass use nice jara photo and okay like this but number 27 7 photos free give me phone my brother put in your phone Болды, короче, 70 рупия емес. Лукас әкеміз 600 рупиядан бердік. 1200 рупия. 600 рупияң ол енді 3,5 мың теңгедей примерно. Бола берсін. 1-2 фото болады менде зато. Нормально. Бірақ жаңа качествосын жаңағы қарап тексеріп көріп едім, ешқандай отличия жоқ екен. Менің айфоныма түсірген сияқты. Сондай ақ качествода. Мынандай қараңыздар. Әдемі киініп алған. Осы енді шығып бара жатыр Тәж-Махалдан. Болды, осымен бітті. Қош бола ғой. Okay. I'll verify that. Мінекей, міне жақтан шықтық. Кетіп бара жатырмыз енді. Мынау алдында киініп алғандар, бұлар кәрістер.
Болды әнекей. Тадж Махалға кіріп шықтық. 1300-2000 рупия құртып шықтық қой, короче. Ладно, Тадж Махалға күнде келіп атқан жоқпыз ғой. Brother, Yeah. ticket to Taj Mahal 1300 and photo 600. This is 2000 rupiah. 2000. Oh yeah. my god. 2000 rupiah жоқ, короче. Oh my god. Oh, no, okay. 2000. This is how much in dollar? $25 maybe, yeah? 25. No problem. Hey? This is free? Yeah. No, it's No, this is free, brother. Ал осымен Тадж Махал бітті. Қазір енді сіздерге Аграның көшелерін көрсетем, хостелді көрсетем. Сонымен болды. Делиға жолға шығу керек. Ал мінекей осындай нәрсеге отырып алдық. 25 рупия. Қазір 1 километр ма, 1,5 километрдей апарып тастайды бізді жарты жолға дейін. Әнеки келдік. Қазір енді бір 200 метрде жая жүрсек, хостелға да келеміз. Қатты айтады екен. Әнеки келдік. आलू वाला है ये तो चाय से भी खाओगे अच्छा लगेगा मसाला वाला है Oh my god. Let's go. Мына автобустар көрдіңдер ма, қандай екен? Достар, короче, жанында бір үндіс бала бар. Бұның аты өте ұзақ екен. What is your name, brother? Full name? Full name? Yeah. My name is Munuddin Abbas Khan King Ali Raza. Аттарын көрдіңдер ма? Қандай ұзын. Осындай есім. And the little name Monu. Yeah. Little name is Monu. Қысқаша аты Мону екен. Осындай достар. Жана, короче, Лукас екеуміз поезд жолға барғанбыз, ЖД станцияға. Сөйтсе, оказывается, біздің билетті андай екен да, біздің билет. Через приложение аласың, бірақ ол дейтін, қалай айтсам болады. Очередной билет екен да, сен кезек күтесің. Егер де біреу отмена берсе, сен билетің подтверждение болады. Егер ешкім отмена жасамаса, сенің билетің подтверждение жасалмайды екен да. Сол үшін біз бардық, неге поездға, сөйтіп проводник айтады, сендер билеттерің жаңағы болмайды отыруға дейді, короче. Сонымен жарайды деп автобусға билет алдық, мынандай жерге келдік. Сонымен билетті қарасақ, ол билетті ақша ұстап қалған. Лукастың бразильский картасынан ақша ұстап қалды, бірақ билет жоқ та. Сөйтсе, ол билет отмена болып кеткен. Ақшаны қайтару керек 7 күннің ішінде. Жаңағы анау поездың билетінде қайтару керек. В общем, алған билетіміздің бәрі отмена болып отыр ғой. Сосын мына жерге келіп едік, енді бұяқтан қазір наличка алатын шығармыз. Бір адамға 250 рупия, примерно 4-5 сағат Делиға дейін барамыз. Осы достар, кстати, Аградағы саяхатын аяқталды, болды осымен. Салам алейкум. Қазір автобустың ішін көрсетем, болды сонымен Агра бітеді. Осы достар. Ал мінекей автобусқа да отырдық. Қазір енді Делиге бара жатырық. Автобус керемет екен. Ең артына отырып алдық. Кстати, билет жағынан не болды?
біздің билет болмайды екен. 24 сағаттың ішінде, 7 күннің ішінде қайтарып береді деп айтты ақшаларымызды. Және 200 рублиядан 400 рублияға наличкаға осы автобустың ішінен билет ала салдық. Кондукторға бере салдық, короче. Нормально. Қазір бұйырса бір 3-4 сағаттан кейін Зарида боламыз.